саламатсыздар ма құрметті көрермендер жеті жүз жетпіс бірінші сынып математика тамыра баспасы тура санды теңдіктерді мүшелеп көбейтуді орындаңдар делінген орындап көрейік және оқулықта екі тура санды теңдікті мүшелеп көбейткенде тура санды теңдік шығады егер а тең және с тең болса онда ас тең б болады демек ас ның көбейтіндісі б ның тең болады және де егер а көбейту д б көбейту с десекте де теңдік орындалады Сөмен орындап көрейік біріншісі теңдіктің сол жағын сол жағына көбейтейік демек үш бүтін оннан сегіз минус бесті көбейтейік жақшаға 3 үшке ол тең болады оң жақтарын көбейтейік минус бір бүтін оннан екіні көбейтеміз демек нөл бүтін оннан алты плюс екі бүтін оннан төртке және теңдік орындалады егер біз бірінші теңдіктің сол жағын екінші теңдіктің оң жағына бірінші теңдіктің оң жағын екінші теңдіктің сол жағына көбейтсек те теңдік орындалады бізге бірақ біреусін жазған жеткілікті Және, үшіншісі, мысалға, 2 бөлі нөл 4, осыны көбейтейік, екінші тендіктің сол жағына. Көбейті 18 жақшаға сақты болады Тең болады 5-ті көбейтеміз 9 бөлі нөл бұтын ке қалған екі есепті де дәл осылай шығарамыз тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар